Республикасы мәдениет және спорт министрлігі дін істері комитеті дінтану сараптамасы басқармасының басшысы Балғабек Мұрзаевтың қоғамдағы дін мәселесінен туындайтын жайттарға қатысты пікірі. Түркістанға зиярат ету кіші қажылыққа жатады дегенмен келісуге бола ма? Арыстанбапқа түне, Яссауиден тіле деген сөздің астарын түсіндірсеңіз. Біріншіден кіші қажылыққа Түркістанға бару бұл ешқандай негізі жоқ үкім. Қажылық біз білеміз, мұсылмандар үшін қасиетті бір ғана жер бар, ол Мекке. Әрине, дегенмен де біздің мұсылмандар үшін, біздің қазақ ұлты үшін өздерінің құрмет тұтатын, сый көрсететін өздерінің көптеген ғұламалары, әулиелері, діндар азаматтары тарихта көп болды. Соның ішінде біздің көптеген ислам ғалымдарымыз осы дінге қызмет жасады, халықтың осы рухани тұрғыдан өсіп жетілуіне күш салысып өздерінің еңбектерін сіңірді. Соның ішінде бүгінгі күні біздің қазақ топырағындағы Түркістан қаласындағы Қожа Ахмет Яссауи атамыздың кесенесі орналасқан Павлодар өңірінде белгілі дін қайраткері Мәшһүр Жүсіп Көпей атамыздың қабірі сонда бар. Сонымен қатар Шәкәрім Құдайбердіұлы болмаса Маңғыстаудағы Бекет ата сияқты біздің көп деген танымал халқымыз, сый көрсеткен тұлғаларымыз бар. Енді бұл кісілеріміз біріншіден не үшін біздің қазір тарихымызда үлкен орын алып отыр деген сұраққа жауап беретін болсақ, бұл кісілер біріншіден осы біздің Орта Азияда қазақ топырағында ислам дінінің дұрыс дамуына өте көп қызмет жасады. Соның арқасында бұл кісілердің еңбегімен біздің халқымыз дінді үйренді. Енді әрине кез келген қоғамда өздерінің белгілі бір рухани қайраткерлерін барлық уақытта қолдаған, құрметтеген біріншіден. Екіншіден біз білеміз, бұл қасиетті үлкен әулие кісілер болғаннан кейін бізде шариғатта бір үкім бар. Яғни періште жақсы жерге, таза жерге барлы уақытта келеді, лас жерге, нәжіс жерге періште келмейді деген. Біздің осындай әулие кісілеріміз орналасқан жерлерде біздің ұғымымызда бұны көптеген ислам ғалымдары, дін ғұламаларының барлығы да мойындайды. Әулие кісілердің қабір жатқан жерде періште көбірек жүреді дейді. Сондықтан біз Түркістанға барған кезімізде Қожа Ахмет Яссауидің кесенесіне зиярат жасаймыз. Маңғыстауға барсақ Бекет атамыздың кесенесіне зиярат жасаймыз. Және сол жерде отырып біз Алла Тағаладан өзіміздің барлық қажеттіліктерімізге байланысты, болмаса елдің амандығына байланысты, болмаса отбасымыздың біреу сырқат болса соған шипа тілеп, сол жерде Алла Тағаладан шипа тілеп жатамыз. Екіншіден, әрине бұл жерде үлкен ғибрат бар. Біз сондай қасиетті жерлерге барған кезімізде, бұл Түркістандағы Яссауи бабамыздың кесенесі болсын, болмаса Шәкәрім атамыздың басына барған кезімізде біз міндетті түрде біріншіден Құран бағыштасақ, екіншіден осы кісілердің ғибратты өмірін өзімізге танимыз, үйренеміз және басшылық қаламыз. Сондықтан осындай қасиетті жерлерге зиярат жасау дұрыс, бірақ ниет кіші қажылық болмауы керек. Қазақ барлық уақытта ақсақалға болса, ақсақалға төрден орын береміз, сол кісілерді барып сәлем беріп шығамыз. Сол сияқты бұл жердегі негізгі мәселе, біз бірінші осы Қожа Ахмет Яссауиді осындай деңгейге жеткізген оның ұстазы Арыстанбап болғаннан кейін, бірінші Арыстанбаптың кесенесіне зиярат жасап, сол жерде Құран бағыштап, сол жерде бата дұға жасап, Алладан тілек тілеп, одан кейін барып ол кісінің шәкірті Қожа Ахмет Яссауидің кесенесіне барып, сол жерде де Құран бағыштап, тілек тілеп, дұға жасап жатамыз. Бұның негізгі жолы осы. Яғни ұстаз шәкірт арасындағы байланысқа деген бір құрмет. Әрине біз қасиетті жерлерге зиярат жасаған кезде оның әдебін, дәстүрін де біліп барып баруымыз керек. Исламның басқа діндерден ең үлкен артықшылығы, исламда адам тікелей Алламен байланыс жасап,
Алла Тағалаға тікелей жалбарынып, Алла Тағаладан тілек тілей алады. Бұл жерде ортада бір дәнекер кісінің қажеттілігі жоқ негізі. Біз Қожа Ахмет Яссауидің басына барған кезімізде де, Арыстан Бабтың басына барған кезімізде де, Бекет атаның басына барған кезімізде де, біз осы жерде тұрған кезімізде қасиетті жердегі періштелер біздің тілегімізді, дұғамызды тезірек қабыл қылады деп, сонда жерлерге барып Алла Тағаладан тілек тілеуіміз керек. Егер біз әрине Арыстан Бабаның өзінен, болмаса Яссауидің өзінен біз қандай да бір тілек тілесек, маған ол бер, маған дүние мүлік бер тілесек, бұл шариғатқа қайшы болып келеді. Өйткені шариғатта адам баласының барлығының деңгейі бірдей. Арыстан Бабта ол да адам баласы, ол да пенде. Қожа Ахмет Яссауи бабамыз ол да адам, ол да пенде. Бірақ олардың артықшылығы, олар көптеген қоғамның жалпы орталым алған кезде олар қатты тақуа болды, Аллаға көбірек құлшылық қылды, дін жолында көбірек қызмет жасады, дін жолында көбірек халықты дұрыс жолға бағыттады. Сондықтан сол кісілердің осы артықшылығы оларды Алла Тағаланың алдында басқаларға қарағанда дәрежесін, деңгейін жоғары қылады. Біз осы анық білуіміз керек.